ассалаумағалейкум құрметті көрермендер бүгін сөзбен саз бағдарламасының кезекті түсірілімі маңғыстау облысы ақтау қаласындағы қазақстанның халық жазушысы әбіш кекілбайұлы атындағы маңғыстау облыстық мұражайында түсірілді ол үшін мұражайдың директоры сұлтанбек құдайбергенге алғыс айтамыз және кезекті тақырып өте қызық тақырып болып отыр бұл атырау мен маңғыстаудың ортақ мақтаныштары жалпы қазақтың ортақ мақтаныштары қазаққа ортақ қазыналар ә, шынияз шанайұлы насихат сүгірұлы мұрат мүңкеұлы және ә, себек аманғали атанған атамыздың шығармаларына арнап түсірілді ал ол кісілер туралы азды көпті білгенін айтатын ә, атырау облысы исатай ауданының ә, жанбай деген ауылының тумасы алайда жетпіс тоғызыншы жылдан бері жаңаөзен қаласында тұратын батырғали ақсақал арнайы келді енді батеке студияға келгеніңізге рахмет айтамыз бір сағат сізбен сұхбат болды ішінде қате кемшіліктер болса көрермендер кешіріп немесе түзетіп ескертеді деп ойлаймыз енді батекеңнің бір ә, менің өзімнің басыма келе бермеген бір жақсы идеясы бар екен оны жастар қолдайды немесе қазақты жақсы көретін қазақтар қолдайды деп ойлаймын ол ә, бұл кісі жаңаөзен қаласында тұрады таксиге мінген бойда кілең жаңағы анау жынжыпыр өуеңдер қояды екен бұл кісі өзінің зейнетақысынан қалған немерелерінен бала шағасының қалған зейнетақысынан қалған ақшаға қаражатқа ә, менен флешкіге маңғыстаудың қазақтың жыршы термешілерінің жыр термелерін дәстүрлі әндерін құйып алып ақтау жаңаөзен жаңаөзен ақтау қаласындағы таксистерге флешкіні тегін таратып бастап жатыр олай болатын болса біз жаңа қазақстанды рухы мықты қазақпен құрайық бат еке аман болыңыз жүз жасаңыз таратты деме таратан алла разы болсын бастап жатыр иә міне бүгіннен бастап д боқтайды ғой өтірік айтып отыр ал іске сәт бат идеяңыз мықты екен мен де сізді қолдаймын ғарифолла құрманғалиевтың енді екі пластинка жатыр дедім ғой жетпіс жетпіске толғандағы аха вот соныда плячкасын шығаруым керек а бәрекелді барлығы өзінің қаражатына шығып жатыр енді мен де өзім тұшықұдық ауылының тумасымын ақтау тұщықұдық маршрутындағы Таксистерге тегін таратуым керек болып тұр ақыл ағадан болып тұрмын бұл аға аман болыңыз алла разы болсын